Джума векун шарфенгіз хайрлы олсын. Бүгін июлінің 29-ы, векірім жғалінің 873-ші күні. Эфирде заман. Бүгін жғал етілген Қырымның юхары махкемесінде сүргінлік құрбанларының ануф күнінде сувдақ бойы қырымтатар байрақлары еле үрген қырымтатарларының іші бақылайжақ. Махкеме топлашуында ішінің қапатылуына қаршылық білдірген полицияның шекеті бақылайжақ. Ерлі полиция елбашчысы махкемесінің девам етілмесінде ісрар еті. Бүгін Абляким Аблякимов венвер чаушының ішлері бақылайжақ, 1 сентябрь күні есе Ситумер Ситмеметінің іші бақылайжақ. Али Мусульдиновның махкеме ішіні не вақыт бақылайжағы белледі гіл. Қырымда инсанлар балабан, ағыр арби техника или колонаны видеоға чықардылар. Ижалчилер арби техниканы Ахмеджит Ахьяр елу бойу кечірділер. Ади арби техникадан ғайры ел бойу ракета или юкленген машиналар юрды. Эндеден сон, тихая бухта снын пляжында бедавара атланмаға мүмкінді гіл. Территорияға кірмек үчін 70 рублей төлемелі. Ижгалджи акимет бұны бухтадан чығарылған чөплікке 1 000 000 рублей сарф етілмесінен анлаттылар. Белгісіз шахыслар шлагбаум қойып, инсанлардан пара алмаға башладылар. Эвел экология назерлігі конкурс вастасы или ландшафтлы парклар үчін идареджі ширкетні тайнлемеге планлаштырайды. Что власть запретила людям проникать на эту территорию? Выход должен быть, и он, в принципе, очевиден. Есть правоохранительные органы, есть добровольные дружины, которые местные органы самоуправления могут организовывать и которые могут наводить порядок здесь. А шлагбаумы здесь не должны стоять. И это все должно, первое, быть гражданские слушания мнения людей. Это тоже Конституция предусматривает. Ну, то есть я говорю, послушал, я смотрю, тут самые прямые нарушения Конституции Российской Федерации. Сол тірсек бұғымның әкінші дережелі посттравматик артроз. Бұйле диагнозыны Русия түрмесінде бұлынған сияси мобиус Александр Костенкаға қойдылар. Александр Тедавилевде мұқтач, қатырлатам кешкен сенесінің февраль айында Костенка яқаланған сон яраланды. Қырым ФСБ қадимлері оны қиынап, қолыны сындырдылар. Операцияны кеч епылғаны себебінен Костенканың қолы құрмаға башлады. Адвокаты Дмитрий Сотников сияси мобиусының сағылық базеті бойынша дефалар жа мұраджат еткеніді. Лекен жевап тек шымды келді. Түрме екімленің нәтижесі артроз Тедавилевті азат етуінден сон кечірмек мүмкін. Русия Бірлешкен Милетлер Тишкелятының Хафсызлық Шурасының Қырым бойынша епылған Украин бейанатының лейхасына ясақ кірсетті. Бірлешкен Милетлер Тишкелятының эпосы азалары лейха метінінен таныш олдылар, вешімді лейхаға я қол тұтмақ, я да оны блок етмек кереклер. Русия делегациясы Рейберовның сонына қадар бір қач дақа қалғанда Украин бейанатына осы тиразыны білдірді. Лейхада Хафсызлық Шурасының азалары Русия Федерациясының президентінің Қырым Виахьяры, Русия Федерациясының Джинюби Федераль округка кірсетілмесі ос мемнуетсізлігіні білдіргенлері ақында со сүрсетіле. Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоған Түркия арби құветлері ве мемлекетінің истихбарыны шақсен ұзын незарет әті жекола. Бөйле малымат Түркия юхары аскери шурасында белгіленді. Топлашуф 5 саат девамында кечірілді, нетижеді шурада болынған 2 генерал іштен чықарылды, кечкен күнлер девамында Түркия арби құветлерінден 1700 аскер іштен бошытылды. Олардың арасында 149 генерал ве адмирал ұванларыны ташыған бар. Бұйынды командалықтың аман-аман ярымдан зияді сыдыр. Түркия баш назиры Бинали Йылдырым чықышта да бұлынды. Құрдуын Түркия жұмуриетіні дайма үйцелтіп, истиклал рухына садық қаларақ,
ülkemizi istikbale, emniyet ve güven içinde taşıma azmindeyiz. 15 Temmuz gecesi ikinci bir kurtuluş mücadelesinden zaferle çıkmıştır. Milletimiz iradesini hiçbir vesayet odağına teslim etmeyeceğini göstermiş, ülkesine ve demokrasisine kahramanca sahip çıkmıştır. Milli mücadeledeki istiklal ruhunu koruduğunu bütün dünyaya bir kez daha ilan etmiştir. Ankara Almanya'dan İslam muhalifi Fethullah Gülen'in taraftarlarını Türkiye'ye қайтармасыны талап еті. Түркия тұшышлер назиры Алманияға кеткен ве Гүленнің аляқасы олған мақкемеджі ве прокурорларының қайтарылмасының керек олғанны таздықлады. Бұндан әвел Анкара Америкадан Девлет ұнтылуының авдармасында шекленген Фетулах Гүленні бермеге талап еті еді. Олған вазиетінде мұхалифетші есе ос қабатыны ве аляқасыны кормей. Европа бірлігі Бірлешік Милетлер тешкеляті ве шақсен Ангела Меркель Түркиядекі күтлеви апыслерге рацызлық дуймақта. Украина бірдемлігі үшін моту үйруш девам әте. Иштракчілер Ужгород шерінден елға чықып, әнді Запорожье шерінден Осеферіні Чонгарда екінлемек үшін ел алды. Үйрушіні Украина казак байкерлері дестекледі. Тешкілячыларының әсас мақсады Украинаның бірдемлігі үшін еполған әрекетлеріні жанландырмақтыр. Бұйысе сон кей хабирамыз әді, атайыр әлі олыңыз, көрішмек үзіре.